Баршаңызға сәлем. Қажет арнасына қош келдіңіз. Каналға тіркеліп қолдау білдіріп отыруыңызды сұраймын. Диарея мен құсу қауіп тудыра ма? Құсу мен диарея, іш өту қауіп тудырады, себебі ол жағдайлар ағзаның сусыздануына әкеп соқтырады. Сусыздану ағзадағы көп мөлшердегі сұйықтықтың жойылуына себеп болады. Жас балалардың құрғауы тез дамиды, алайда ол кез келген жаста да адамды мазалауы мүмкін. Құсу мен диареяның туындауына не себеп болады? Құсу мен іш өту бірқатар вирустық, бактериялық, паразиттік аурулардың симптомдары болуы мүмкін. Сондай-ақ кейбір аурулардың қалдығы, не болмаса, дәрілік препараттардың жанама әсерлерінен де орын алуы ғажап емес. Дұрыс қайнатылмаған азық-түліктен құрамында тәттілігі мол және піспеген ет немесе балықтан да іш өту мен құсу болып жатады. Ағзаның сусыздануын қалай тоқтатса болады? Кез келген адам іші өтсе немесе құсса жоғалған сұйықтықтар мен электролиттердің орнын толтыруы керек. Емшектегі сәбилер үшін, егер сіз балаңызды емізіп жүріңіз, ары қарай да емізуді жалғастыра беріңіз. Ана сүтінің құрамында қорғауды болдырмайтын сұйықтықтар мен электролиттер бар. Сондай-ақ бұл жағдайда дәрігер де балаға ауыз арқылы берілетін қажетті ерітінділерді қабылдауды ұсынуы мүмкін. Егер балаңызды жасанды сүт түріндегі тағамдармен қоректендіріп жүрсеңіз, іші өткенде немесе құсу мазалағанда құрамында лактозы жоқ қоспалармен азықтандырыңыз. Сүтті қоспалармен ауыздан берілетін ерітінділерді балаңызға бергеннен кейін 12-24 сағат өткенде өзгерістер жайында дәрігермен кеңесі өткізіңіз. Жас балалар үшін ауыз арқылы берілетін регидрация ерітіндісін пайдаланыңыз. Құрамында тұз, қант, калий сияқты басқа да сұйықтықтың жойылуына кедергі келтіретін ішетін заттарды ішкізіңіз. 1 жастан асқан балаларға қорғауын болдырмау үшін сорпа мен шырынды сумен араластырып беріңіз. Балаңызға табиға су мен сусынды берудің қажеті жоқ. Жай судың құрамында сусыздануды тоқтататын тұзды және қажетті заттар жоқ. Сусынның құрамында негізі қант көп болады, ол баланың асқазанын тітіркендіреді. Құсу мен диареяны тоқтату үшін дәрілік препараттарды қолдану керек пе? Әдетте жоқ. Негізі құсу мен іш өту өздігінен тез кетеді. Құсу мен іш өту кезіндегі инфекция ағзаның қорғаушы реакциясы болып табылады. Ол инфекциялық агентке қарсы бағытталған ағзаның бөліндісі. Құсу мен диареяны тоқтататын дәрілерді қабылдағанда, олар ағзаның өзін қайта қалпына келтіруін кейіндетеді. Антибиотиктерді де қолданудың қажеті жоқ. Егер өзіңізге болмаса, балаңызға дәрілік препараттарды беру керек болса, дәрігермен ақылдасыңыз. Достар, ақпарат ұнаса жүрекшені басып пікір жазып отыруыңызды сұраймын. Қазақ тілді арнаны қолдап кетіңіз. Сіздің қолдауыңыз біз үшін өте маңызды.